Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығы шеңберінде тұңғыш президент жолымен халық экспедициясы эстафетасын Бөрлі-ауданының Теректі ауданына тапсыру бойынша үлкен шара өтті. Бөрлі-ауданының ресми делегациясы эстафетаны Шыңғырлау ауданына тапсырды. Шара аясында ауданға облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдері бастаған делегация бөрлілік қонақтар Шыңғырлау ауданына келді. Делегацияны қарсы алып шыңғырлаулықтар келген қонақтарға құрмет көрсетті. Шыңғырлау ауданы әкімінің орынбасары Азамат Бейсенбаев делегацияны құттықтап, сұхбат алаңдарының жұмыс тәртібін түсіндірді. Шыңғырлау ауданының барлық қонақтары мен өкілдері аудан орталығының бас көшесінде орналасқан Батырлар аллеясында гүл шоқтарын қойды. Делегация құрамы шара бағдарламасына сәйкес 5 диалог алаңға бөлініп жұмыстарын бастады. Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығы бұл тұтастықты, бірлікті, елдікті, достықты туғылып ұстап келе жатыр. Енді соның көрінісі мынау жергілікті жерлерде, аудандарда, ауылдық округтерде ұлт өкілдерінің бір туыстық қарым-қатынаста, достық көңілде, бір шаңырақтың астында, бір жанұяның баласындай өмір сүріп келе жатқанына куә болып келеміз. Және диалогтық алаңдарда көкейкесті мәселелер, өзекті мәселелер, шешімін таппай жатқан шаруаларды ортаға салып айтылды. Сонымен қоса осы 25 жылда жеткен жетістіктер, ассамблеяның алатын адамдардың өміріндегі орны, ең басты мәселе осы ассамблеяны құрудағы елбасының рөлі. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осындай үлкен институтты әлемде бірінші болып бастап құрып, ол қиындықтардан да өтті, бірақ бүгінгі таңда осы Қазақстан халқы ассамблеясының арқасында бір тудың астында, бір шаңырақтың астында бүкіл ұлт пен ұлыстар достықта, бірлікте, туыстықта өмір сүріп жатқаны ең басты жетістік, осы елбасының рөлі екендігін баса айтқымыз келеді. Батыс Қазақстан облысында эстафета өткен жылдың соңында басталды. Батыс Қазақстан облысының әкімі Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық төрағасы Ғали Есқалиев Орал қаласының әкіміне тапсырған болады. Кестеге сәйкес достық эстафетасы Жәнібек, Қазталов, Тасқала, Бәйтерек, Теректі және Бөрлі аудандарында жалғастырылды. В нашем районе есть 3 национальных центра. Шыңғырлау ауданында 3 ұлттық орталық жұмыс жасайды. Олар украин, орыс және татар. Сонымен қатар әжелер фольклоры ауданның мәдени қоғамдық өмірлеріне белсене атсалысып келеді. Достығы, бірлік пен татулықты насихаттауда рөлі ерекше. Қазақстан халқы ассамблеясы ұлт пен ұлыстардың басын қосқан шаңырақ. Шыңғырлау ауданы бойынша 15 мың тұрғын болса, соның 8 мыңы аудан орталығында мекен етеді. Мәдениет үйінде Бөрлі ауданының өнерпаздары тұрғындарды қарсы алып көрме ұсынды. Әр ұлттың мәдениеті мен салт-дәстүрлерінен сыр шертетін тарихи жәдігерлер қойылды. Бөрлі ауданының кітапхана жүйесі аудандық мәдениет үйінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне арналған өз көрмесін ұсынды. Эстафетаның атауы тұңғыш президент жолымен болғандықтан өзіміздің елбасымызға арналған көрмелеріміз бар. Және сол елбасымыздың біздің Ақсай қаласына, Бөрлі ауданына келген сапарындағы өзінің қолтаңба ел тастап кеткен фото суреттері, жаңағы қарашанақ кен орнында болған жағдайлардың барлығы осы көрмеге қойылған болатын. Және Бөрлі ауданы мәдениет тілдерді дамыту бөлімі жанынан жаңа өзіміздің ауданымыздың өнерпаздарымыз осы Бөрлі Шыңғырлау ауданына өзіміздің концерттік бағдарламамызбен келетін боламыз. Бұл концерттік бағдарламаның тақырыбы да өзіміздің тәуелсіздігімізді көрсететін, сондай-ақ елбасымызға арналған, ұлы тұлға абайымызға, Жұбан Молдағалиевқа арналған бағытта өткізіледі. Бес алаңда өз ой-пікірлерін ортаға салған халық экспедициясы мүшелері Бөрлі ауданының өнерпаздарының концертін тамашалады. Бөрлі ауданы халқының аманатын арқалаған делегаттар ізгі тілектерін білдірді. Баршаңызға әріптестерімнің атынан, бүгін Бөрлі ауданынан келген барлық өнерпаздардың атынан уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге зор ризашылығымызды білдіреміз. Бүгін облысымызда өзінің бастауын жылдың басынан алған тұңғыш президент жолымен эстафетасын Теректі ауданына қабылдап алып, Шыңғырлау ауданына зор мәртебемен, абыроймен әкеліп отырмыз. Ары қарай да Шыңғырлау ауданындағы әріптестерімізге осы эстафетаны абыроймен ары қарай жалғастыруға тілекшіміз. Баршаңызға, елдеріңізге амандық, отбасыларыңызға табыс, береке тілеймін. Еліміз тыныш, көк байрағымыз жоғарыда болсын ағайын. Бөрлі ауданы әкімінің орынбасары Алпамыс Көшкенбаев Шыңғырлау ауданы әкімінің орынбасарына Қазақстан халқы ассамблеясы 25 жыл кітабын салтанатты түрде табыс етіп, екі ауданның басшылары естелік сыйлықтар тартты. Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығы шеңберінде тұңғыш президент жолымен халық экспедиция жұмыстарына белсене қатысқан үшін сізге алғысымды білдіремін. Елбасы саясатының лайықты жалғасы және сабақтастық
әділдік өрлеу қағидаларына негізделген дамудың жаңа бағытын қолдау деп қабылдаймын. Біріккен қызметімізге табысты іскерлік қарым-қатынастың орнауына қоғам арасында елбасы ұсынған ұлттық бағдарламаның насихатталуына шығармашылыққа жұмылдыруда қосқан үлесіңіз зор. Жауапкершілік пен ойлылықты, даналықты талап ететін жұмысымызға табыс, деніңізге саулық, отбасымызға амандық тілеймін. Құрметпен Ержан Рышанұлы Тұрмағанбет. Шағын сыйлығымызды қабыл алыңыз. Қазақ елінде байлығы астан жерін, татулық достық төрінде жасай бер елім мені. Жасыл қала Ақсай қожаның ашқан Азылмас тастан Өлінемен сен елім ай Ақсай қожаның Және ол жеңіс қызы Тимур Түлікбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.